Шымкентте тұрғын үй құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Мына көп қабатты үй биыл тамыз айында тапсырылады. Бес қабатты баспанадағы 85 пәтердің 40-ы кезекте тұрғандарға үлестірілсе, қалғаны былтыр өрттен үйсіз қалған 45 отбасына беріледі. Бірінші қабатта электромонтаж жұмыстары бітіп, штукатурка жұмыстарын бастаған болатындығымыз, қазір 80% штукатурка бітіп жатыр. Ал енді мынау екінші қабаттың бүгін электромонтаждау жұмыстарын бастаймыз. Жалпы объектіде 70 адам жұмыс істеп жатыр. Құрылыс барысында өзіміздің отандық өнімдерді пайдаланып жатырмыз. Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы биыл Шымкент аумағында 24 тұрғын үй салуды жоспарлап қойған. Шымкент Сити орамында 13 үйдің әкімшілік іскерлік орталығына 9 қабатты үйдің құрылысы басталса, Күншығыс шағын ауданында 1 көп қабатты үйдің құрылысы биыл аяқталады. Мы начали строительство 24 домов по программе 7-20-25. Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы 2018 жылдан бастап 7-20-25 мемлекеттік бағдарламасы баспана желісі бойынша 24 тұрғын үй салуды қолға алған. 3 айда ол үйлерді мемлекеттік комиссия қабылдап алды. 14 үй Тұран шағын ауданында, 15 қабатты тұрғын үй Асар шағын ауданында бой көтерген. Әкімшілік іскерлік орталығындағы құрылыс алаңында жер жұмыстары аяқталып, жақында 9 қабатты үйдің іргетасы қаланады. Тағы 3-9 қабатты үйден 52 дана 1 бөлмелі, 104 2 бөлмелі және 156 3 бөлмелі пәтерлер жылдың соңында тапсырылса, қаладағы баспана кезегінде тұрған 40 мыңнан астам азаматтың біразының мәселесі шешіледі. Шынар Оразова, Дәурен Абдиев, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.